27 жастағы атыраулық ер адам есірткі салған заттарды жасырып келген мекен жайын көрсетті. Тінту іс-шараларын жүргізу кезінде одан ұнтақ тәрізді зат, есірткі дозаларын дайындап, өлшейтін түрлі құралдар табылған. Тергеуден соң күдікті қала аумағында үш жерде жасырған 60 дозаны құрайтын есірткіні көрсеткен. Сараптама нәтижелері бойынша ол есірткі перевалерін екендігі анықталған. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының құқық кодексінің 297 бабы 3-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қамауға алынып, осы дерекке қатысты Қылмыстық кодексінің 297 бабы есірткі психотроптық заттарды сол тектестерді өткізу мақсатында заңсыз дайындау, қайта өңдеу, емделу, сақтау, тасымалдау, жөнелту не өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде.